Негізі егер келін ата енесіменен, қайын жұртыменен, қайнаға қайныларымен бірге өмір сүрсе, бір үйдің шаңырақтың астында, онда сол келін босанып келгеннен кейін оны үйіне жіберген жақсы деп айтылады. Өзінің шешесінің үйіне барсын дейді, босанған келін. Солар күтіп алып, сол жаққа алып барған жақсы болады. Өйткені келін келе салып, қайнатасының тамағына қазан ошаққа араласып, қайтадан өз-өзіне келемей жатып, тамағын нарласып, кіржуын нарласып, үйдің тазалығын нарласып, денсаулығын, ахуалын келтірмей тұрып, араласпасын дейді. Сол үшін келінді егер бөлек жеке пәтерде, жеке екеуі, күйеуі, әйел екеуі бір үйде тұрса, онда сөз жоқ, онда сөз жоқ. Онда бірге тұра берсін. Ал енді бір шаңырақтың астында мысалы бәленбай адам тұратын болса, онда келінді өзінің шешесінің үйіне апарған жақсы болады, бар болса анасы. Сол жақта 40 күнге дейін күтсін анасы, терлетсін, шілде терін шығарсын, жақсылап күтсін, оны біраз босанғаннан кейін біраз өзіне келтіру керек. Біздің кейбір әжелеріміз, ой қараңғы ағыр, мен 10 бала туғам ештеңе жоқ, жүре бер, өлмейсің бар деген, ол дұрыс емес ол. Ол дұрыс емес ол. Өйткені ол сіздің замандағы әйелдер жоқ қазір. Ол кісілердің сүйегі асыл, тұқымы асыл, экологиясы жасыл, дені қарны дұрыс болған. Қазір туар туғанша больницадан шықпайды. Содан кейін өліп талды дегенде бір нәрсе туады әйтеуір. Одан кейін енді ол туғанын ары қарай бағу керек қой енді. Біреу ие болу керек қой соған. Өзі талып құлап жатса, оған біреу керек қой. Не емізамайды. Қазіргі әсіресе мынау бірінші босанған келіншектер, не қыздарымыз не істеп не қоярын білмейді. Сонда оны енесіменен өзі итак ұрысып шығысамай жүр олар. Содан кейін өзінің анасына апарып кішкене бірер күн. Біздің қазақта да болған бұл дәстүр. Бірақ бізде келінге не істеген? Қазақ дәстүріне жеке басына үй тіккен екен. Қазақ үй тігіп берген. Сол жерге келін кепшік бәрі жиналып, сол үйден 40-на дейін шықпайтын болған. Ана әкесі жыртыңдап бара береді екен баланы көргісі келіп. Сонда үлкен қуып жіберген, әй кет бар деп 40-на дейін көрсетпеген. Әкесі 40-на дейін көрмеген. Сөйтіп әйел өзіне келіп, тазаланып 40 күннен кейін баланы 40-нан шығарып, одан кейін әкесіне, атасына баланы әкеп беретін болған. Міне, сіздің балаларыңыз деп. Міне осынайдың тұқымыңыз біз. Енді қазір бәрі демократия болды ғой. Қазір босанады да ертесі күні тойда шапқылап жүгіріп жүреді, баласын көтеріп алып дейді. Ала қандай баласы мен. Таңға. Алдын айлап. Бұл ұят болады. Ол біріншіден денсаулығы баланың нашар болады. Әйелде өзі жартылай денсаулығы бұзылады. Одан кейін оның кесірін ол қазір көрмейді. Кейін 40-қа барғанда көреді. Аузына бір тісі қалмайды кальцийден,